Шымкент қаласында эпидемиологиялық ахуал ушығып тұр. Яғни соңғы күндері бір тәулікте 221 адамнан коронавирус анықталса, оның 65-і жүкті әйелдер болып отыр. Ал өкініштісі, сол соңғы бірнеше күн ішінде жұқпалы індеттен 7 адам қаза тапқан. Осыған байланысты қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазилов тұрғындарды тиісті санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып, екпе қабылдауға шақырды. Еліміздегі эпидемиологиялық ахуал көрсеткіші бойынша Шымкент қаласы қызыл аймаққа өтсе, қалада соңғы тәулікте 221 адамнан коронавирус анықталған. Ал ауруханада нағосы індеттен емделіп жатқан 157 адамның 65-і жүкті әйелдер болып отыр. Осылай деген Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазиловтың айтуынша, соңғы бірнеше күн ішінде жұқпалы вирустан 7 адам қайтыс болған. Яны эндеттің өршіп отырғандығын айтқан қаланың бас дәрігері, қауіптің алдын алу үшін шақар тұрғындарын санитарлық талаптарды сақтауға және екпе алмаған халықты вакцинамен ревакцинация алуға шақырды. Егер бар жоқ кешек таңда бізде 700-дей адам ПЦР тестін тапсырса, соны 221-де анықтап отыр, өте үлкен көрсеткіш пайыз жағынан. Және де осы 221 адамның көбісінде ол симптомды өтіп отыр. Егер жаз уақытысына алатын болсақ, біздегі осы ПТР-тестің оң мәнді шыққандардың ішінде симптомдылар өте аз болатын. Қазір симптомдылар өте көп. Қазір таңда осы коронавирус індетінен жас балдарымыз өте көп ауырып жатыр. Мысалға, кешегі коронавирус індетін жұқтырған 221 адамның ішінде 18 жасқа дейінгілер 59 адам. Құрметті қала тұрғындары, егер сіздерде вакцина алған жағдай болатын болса, және де вакцинаның бірінші, екінші компонентінен кейін 6 ай өтсе, онда барлықтарыңызды ревакцинация жасауға шақырамын. Күні бүгін ғана азан сағат 8-де үкіметтік сағат өтті. Сол үкіметтік сағаты Қазақстан Республикасының министрі баяндама жасады. Яғни, егер ревакцинация алған жағдайда, сіз омикрон штамын жұқтырғанын өзінде сізде өте тез өтеді. 1-2 күн ішінде тұмау сияқты өтіп кетеді. 75%-ға дейін қорғайды. Сол үшін ең маңызды қазіргі таңда сұрақ ол ревакцинация. Бүгінде еліміздің үш өңірінде Нұр-Сұлтан, Алматы және Ақтөбе қалаларында коронавирустың омикрон штамы анықталған. Ал омикрон нұсқасының ерекшелігі жоғары инфекциялық таралуы мен қайта жұқтыру қаупінің жоғары болуында. Осылай деген қаланың бас дәрігері, инфекциядан қорғанудың жалғыз жолы вакцинацияның аяқталған курсы және COVID-19-ға қарсы уақытылы ревакцинация деп санайды. Сонымен қатар вирустың таралу қаупын азайту үшін барлық профилактикалық шараларды сақтауды ескертті. Біз дәрігерлер сіздердің денсаулықтарыңызды ойлап жатырмыз. Біз бір теріс пікірде ондай нәрсе айтып жатқан жоқпыз. Біздің басты мақсатымыз қазір мынау аман есен омикрон штамынан құтылып шығып кету. Барлықтарымыз 100% ревакцинациядан өтсек, барлықтарымыз үйдегі балашағамызды Pfizer вакцинациясын жасатсақ, немесе жүкті үйде әйелдеріміз болатын болса, қарындастарымыз, үйдегі әпшелеріміз болатын болса, солардың бәрін міндетті түрде Pfizer вакцинациясын салу керек. Қайталап өтейін, қазір таңда Шымкент қаласындағы қалалық инфекциялық орталықта Асар мөлтек ауданында 65 жүкті әйеліміз жатыр. Жағдайлары нашар. Кез келген уақытта олар банағы өкпесінде зақымдалу пайызы көбейіп кетіп, ИВЛ-ға түсіп қалуы мүмкін. Бүкіл әлем мойындап жатыр, вакцинация керек екен. Бүкіл ғалымдар ойлап жатыр, вакцинация керек екен. Сол үшін міндетті түрде вакцинация алу керек. Түскен науқастарды біз анализ жасап отырмыз ғой. Көбісі интернет арқылы емделген. Интернет арқылы жазады, менде тұмау белгілері бар, немесе орысша высокая температура или боли в горле дейді, ол жерде мыңдаған дәрі шығады, аптекаға барады, аптекадан сол дәріні алып дұрыс емделмейді. Көбісінде қазір осы дәрі-дәрмектердің дұрыс емделмеуінен дисбактериоз болып жатыр. Сол үшін симптомдар басталды, бірінші кезекте дәрігердің көмегіне жүгіну керек. Барлық емханаларда қазір мобильный бригадалар бар. Емханаға барудың қажеті жоқ, үйіңізге барып емдейді. Үйіңізге барып диагностика қояды. Үйіңізге барып ПЦР тест тапсырады. Емханаға қазір келіп, ол жерден өзіңіз жұғып, немесе басқа біреуге жұқтырудың қажеті жоқ. 2021 жылдың 15-ші қарашасынан бастап 12 мен 18 жасқа дейінгі балалар жүкті және жаңадан босанған аналарға Pfizer вакцинасын егу басталған болатын. Осыған сәйкес аталмыш екпенің бірінші компонентін бүгінгі таңға қаламызда 17663 адам қабылдаса, екінші компоненті 7850 адамға салынған. Сондай-ақ вакцинаның үшінші дозасымен бүгінгі күнге 37934 адам ревакцинацияланды. Алайда бұл төмен көрсеткіш. Сондықтан әрбір азамат өзінің және отбасының денсаулығы және амандығы үшін екпе қабылдаулары қажет екендігін айтады.
Яғни бұған дейін вакцинаның екі компонентін салдырған азаматтарда, егер екпе салған мерзімдерінен 6 ай уақыт өтсе, ревакцинация алулары қажет. Осылай деген қаламыздың бас дәрігері, эпидемиологиялық жағдайдың күрделене түсуіне байланысты, барлық санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырды. Абай Марф, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.